Kızılorda telearnasının töl jobası Taŋ Şolpan oblıstık telebaykauına 30 yıl. Osu uakt aralığında 17 000'dan astam jas baykauğa katısıp talantmen tanıldı. Bugün her jıldarda Taŋ Şolpanday jarkırap öner körsetken konkurs jeñimpazları kızılordalıktarga әннен şaşu şaşıp keremet köңіл күй сыйлады. Дәл қазір Асқар Тоқмамбетов атындағы қалалық мәдениет үйінде гала концерт басталғалы тұр. Думанды дүрмек туралы әріптесім Азамат Әуесхан студиямен тікелей байланысқа шығып айтуға дайын. Азамат, қайырлы кеш, сөз тізгіні өзіңде. Қайырлы кеш, талант, Таң Шолпан теле жобасының 30 жылдық мерейтойына арналған гала концерт бірер минуттан кейін басталады, ал оған дейін бүгінгі кешке шақырылған қонақтар сән салтанаты жарасқан қызыл гүлем үстімен жүріп өтуде. Қазір осы шара басталды. Жалпы біздің телеарнамыздың тұрақты көрермендеріне таныс білетін шығар, жалпы осы Таң Шолпан телебайқауы өнерлі өрендердің шығармашылығын шыңдап, талантын танытып, аймақтағы музыкалық төл контентті дамытқан бірегей әрі өміршең жоба. Сонау 30 жыл бұрын, яғни 1993 жылы бастау алған өнер додасы жыл сайын үздіксіз және өте жоғары деңгейде өткізіліп келеді. Оған телеарна ұжымы мен ұйымдастырушылардың жанкешті еңбегінің жемісі деп айтуға болады. Қазір менің жанымда телебайқауды рухани қолдаушысы Аманат партиясы Жалағаш аудандық филиалының атқарушы хатшысы, осы шараны ұйымдастыруға атсалысқан адамдардың бірі Қаншагүл Мұстафаеваны сөзге тартудың реті келіп тұрған секілді. Қаншагүл апай, қайырлы кеш, мерекеңіз құтты болсын. Жалпы осы елді мекендердегі ауылдардағы таланттарды танытуға өзіңіздің қосқан еңбегіңіз өте зор. Осы ретте айтып өтіңізші, сіздің есіңізде қалған қандай таланттар бар? Жалпы елді мекендерде таланттарды қалай іріктедіңіздер? Енді жалпы таланттың көбі ауылдық елді мекендерден шықты ғой. Сол мәдениет ауылында өзімнің туған жерімде музыка мектебі ашылған кезде таланттарды іріктеу кезеңінде көптеген ауылдағы өнерпаздар болашақ жұлдыз болатын өнерлі қабілетті жастардың бар екенін біліп, осы Таң Шолпанға мен өзімнің шәкіртімді алып келген болатынмын, Арайл Тажмаханова. Енді сол кезде өте қиын болды. Аранжировка жасайтын Рамазан Тайманов Тереңөзек ауданында тұратын болса, біз Жалағаштамыз. Жалағаштан Тереңөзекке дейін жаяу оқушымды алып келіп, аранжировка жасатып, қаншада қиындығы болса да сол кезде осы саусақты шығардық. Сол Таң Шолпан алғашында бір мектептен екі оқушы әкелген болатынбыз. Рахметова Нұргүл мен Арайлым Тажмаханова. Нұргүл Рахметова бас жүлдені алса, Арайлым Тажмаханова бірінші орынды алып, сол өзі жүлделі төрт орыншының екеуін сол мәдениет ауылының жастары алған болады. Қазіргі жастар бақытты. Қазақстан Қызылорда телеарнасына үлкен рахмет айтамын. Қаншама таланттардың көзін ашып, жол түзетіп, өнер жолындағы жолын бұлақтың көзін ашқандай жол көрсетті. Сондықтан осындай жастардың үлкен сахнадан көрінгені бүгін біз соның жемісін көріп отырмыз. Жастарға үлкен болашақ тілеймін. Өнерлері өрлей берсін, қанаттары қатая берсін. Өнер еш уақытта өлмейді. Өнер кенші ауылда. Жақсы, рахмет сұхбатыңызға. Бүгінгі концерттен керемет әсер алатыныңызға сендімін. Рахмет сізге. Бұған дейін айтып өткеніміздей, 30 жылдың ішінде осы байқауға 17 мыңнан астам бала қатысып, өнерге қадам басқан екен. Жалпы олардың қатарында бүгінде қазақ өнерінде шоқтығы биік Бибігүл Жанұзақ, Гүлнұр Оразымбетова, Тахауи Рахметов, Гүлхан Сергейбаева, Алмаз Кішкенбаев, Ербол Шарипов сынды және Нұрболат Сейтмұратов, Руслан Садықов сынды әншілер бар. Енді мұндағы атмосфера өте ерекше. Қазір сән салтанат жарасқан қызыл кілемнің үстімен бүгінгі кешке шақырылған қонақтар, әр жылдары лауреат атанған жұлдыздар шығып жатыр. Ал өздеріңіз көріп тұрғандай, әріптесім Дәулетхан сол қонақтармен сұхбат ұйымдастырып жатыр. Атмосфера өте ерекше. Енді жаңа айтып өткендей, бүгінгі кеште тікелей гала концертте бүгінгі кешке жалпы осы телебайқауға қатысып әр жылдары жеңімпаз атанған сырдың тумат дарындары өнер көрсетіп көрермендерді ерекше көңіл күйге ықыласқа бөлейді деген сенімдеміз. Студия мендегі ақпарат әзірге осы. Рахмет. Айта кетейік, бізбен тікелей байланыста болған әріптесіміз Азамат Әуесхан.